вместе с ним. Екеуміз менің туыстарымның шақыртуымен караокеге бардық. Бір сәтте мен қолыма микрофон алып ән шырқай бастадым. Екінші микрофонды күйеу балам, яғни сіңлімнің жолдасы алып қосылды. Күйеуім дереу ұялы телефоныма қорқытып хабарлама жіберді. Кеш тарқап үйге келгенде жедел саты есігі жабылмай жатып, мені ұра бастады. Мен жерге құлап қалдым. Бірақ жолдасының сол күнгі төмпеші бұнымен бітпепті. Айтуынша күйеуі өздерін үйге жеткізіп тастаған, інісімен бірге болдың деп, әйелін тағы соққының астына алған. Бірақ полиция бұл деректі ескермей отыр дейді Аружан. Жалпы сол күнгі соққыдан кейін келіншектің 4 бірдей сүйегі сынып, миы шайқалған. Ал енесі болса, бұл бәріміздің басымыздан өткен жағдай деп жұбатады екен. Оның ата-анасы жанжал үстінен түскенде оны сабырға шақыруға тырысатын. Анасы менімен өте көп сөйлесетін, барлығы жақсы болады деп сендірді. Барлық ерлер осылай ұрады, мені де ұрды, менің әжемді де ұрды дейтін. Мен осы сөздердің маған әсер ете бастағанын да байқамай